Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен 5-ші сынып математика пәні бойынша дайын жұмыс, яғни нөмір 13, нөмір 15-ші есеп, ол олимпиадалық есепке, яғни С деңгейіндегі есепті біз шығарып үйренетін боламыз. Ол үшін нөмір 13 есепке қарайық. Көп қабатты үйдегі пәтерлердің есіктері сыртындағы пәтер нөмірін көрсететін сан металдан жасалған цифрлардан құрастырылған дейді. Егер осы үйде 120 пәтер болса, барлық пәтерлер нөмірін көрсететін сандар неше металл цифрлардан құрастырылады дейді. Осындай көп қабатты үй болады. Осындай көп қабатты үй бар. Бұл көп қабатты үйде көптеген пәтерлер бар. Мына жерде айдос тұрады, мына жерде жандос тұрады, мына жақта Мақсат, мына жақта Арайлым, мына жақта Бексұлтан деген сияқты, мына жақта Балжан, Малика, Алия. Алия осылай көп деген адамдар тұрады. Бір қабатта мысалы 3 пәтер болуы мүмкін, біреуінде 4 пәтерден болуы мүмкін. Енді осылардың есіктер нөмірінде мына бірінші үйде кім тұрады? Екінші үйде мен тұрамын, мысалы үшінші үйде осылай нөмірленеді есіктің сырттары. 5 деп мына жақта 20, мына жақ 30, кете береді 59, нешеге дейін барады? 120. 120-ға дейін барады. 120 пәтер бар, яғни 120 отбасы тұрады деген сөз. Енді осылардың есіктерінің сыртын нөмірлеп шығу үшін қанша цифр қолданылды? Мысалы, мына жерге 1 цифр кетеді. 20 деген үйді нөмірлеу үшін 2 цифр кетті, 2 және 0. Жалпы балалар, біз 5-ші сыныпта натуралды сандар және 0 деген тақырыпты өттік. Бізде натуралды сандар бірден басталып, шексіз көп, ал цифрлар болса, бізде 10 цифр бар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 және 0. Осы 10 цифрді қолданып, біз 2 таңбалы, 1 таңбалы сандар жазамыз. Енді 120 пәтерді нөмірлеп шығу үшін біз қанша цифр қолданамыз? Ол үшін 1-ші үйден 9-ші үйге дейін, 9-ші үйге дейін. Қанша үй бар? 9 үй бар, ол бізде 1 таңбалы болғандықтан 9 цифр кетеді. Міне, 9 цифр. Цифр кетеді. Ал келесі 10-нан 99-ға дейін, 10-нан 99 мен 10-ның арасында, азайтсақ 89, оған артықша бірді қосамыз. 90 үй бар. Ол 2, әр үйге 2 цифрдан кетеді. Мысалы, 10 деген үйді нөмірлеу үшін 2 цифр, солай 2-ге көбейтеміз. Сол үшін 2-ге көбейттік. Сонда 180 цифр кетеді. Келесі 100-ден бастап 120-ға дейін бізде 21 үй бар. Ол бізде 3-тан бал, сол үшін 3 цифрдан. Әр үйге 3 цифрдан кетеді. Өйткені олар 3 таңбалы болғанына қарай 100-ді 1 0 0 3 цифр кетіпті. Солай түсіну керек та балалар. 63 цифр кетеді. Одан кейін барлығы деп тұр бізде. Яғни 120-дан кеп тоқтадық, міне мына жерде тұр 120 деген. Енді осының бәрін қосамыз. 9 цифр, оған 180-ді қосамыз, оған 63-ті қосамыз. Сонда жауабы 252 цифр кетеді екен балалар. Түсінікті ма? Жауабы 252 цифр кетеді. Енді осыған қарама қарсы есеп, 15-ші есеп, бұл да жұлдызшасы қойылған. Жұлдызша деген сөз ол қиынырақ есеп деген мағынаны білдіреді балалар, иә? Жұлдызша. Енді бұл есепті шығару үшін жақсылап мәтін оқып алайық. Кітап 3-ші беттен бастап 3 цифрмен нөмірленген дейді. Кітаптың барлық беттері 1300 цифрмен нөмірленген болса, кітапта неше бет бар еді? Неше бет дегенді мұқият ойланыңыздар, неше бет бар екенін сұрап тұр бізде. Кітап 3-ші беттен бастап 3 цифрмен нөмірленген дейді. 3-ші беті 3 цифрдан бастап нөмірленген ді. Сонда бізде 3-тен 9-ға дейін 7 цифр кетеді. Одан кейін 10-нан 99-ға дейін 90 бет болады. 90 бет, оны 2-ге көбейтеміз, 180 цифр кетеді. Енді ар жағында қалған 1315, ол бізде осыдан азайтамыз 187-ні. Сонда 1315-тен 187-ні азайтсақ 1428 болады. Бұл бізде 3 таңбалы беттер саны. Сол үшін 3-ке бөлеміз, сөйтіп 3 таңбалы беттер санын неше екенін анықтап аламыз. Бұл 376 бет. Бұл 3 таңбалы беттер саны. Бізде енді мына жерде 1 таңбалы беттер саны 7 бет болатын, иә? 3-ші беттен басталса, одан кейін мына жерде 90 бет 2 таңбалы, одан кейін 376 бет. Осының бәрін қосқан кезде 473 бет бар. Енді балалар, жауабын 473 бет десек қателесеміз. Өйткені кітап 3-ші беттен бастап 3 цифрмен нөмірленген дейді. Бірақ кітапта неше бет бар деп тұр.
Bunda biz alғашқы 2 бетті де қосуымыз керек. Сонымен жауап 475 бет болады екен. Жауабы 475 475 бет. Мына 3-ті бөлдім. Сыныптыма балалар, сонда жауабы 475 бет болады екен. Cevabı 475 bet boladı. Şimdi okuşlar, eğer tüsünbegen sorularınız bolsa, osı video sabahtın astına komentariye yazsanızlar boladı. Mündetti türde sizlerin her birinizin pikirleriniz men üçin qımlı, cevap beruge tırsamın. Maksat ağayın YouTube kanalına tirgelip like basıp koyunuzlar. 5-ci sınıftar üçin Altın Saha Olimpiadasına dayındık jürgüzülüp jatır. Жақын арада 6 саға олимпиадасы болады бізде 5-ші сыныптарға, я. Сол үшін, бұл жерде 6 сағада 5-ші сыныптарға мен 5 сабақ салынды. Әр сабақтың ұзақтығы 10 минутқа жақын. Бұл 5 сабақты көрсеңіздер болады. Алдағы уақытта тағы да 6-шы, 7-ші сабақтар өз жалғасын табады деген ойдамын. Бұл үшін сіздердің қолдауларыңыз аса қажет. Сау болыңыздар, балалар.